Террикон алқабында компьютерлік ойындарды әзірлеушілерге арналған байқау өтті. Жарыстың басты марапаты үшін 60-тан астам команда бақсынасты. Тілшітер қатысын. Қарағандылық Илья Булатов видео ойындарды жақсы көрі және өзінің хоббиін болашақ мамандығымен байланыстыруды шешті. Бағдарламалау саласы соңғы жылдар ерекше қарқын алуда, әр оның мамандары да ерекше сұранысқа ие. Мы начинающие разработчики. Бізге орын алып, бәрін жеңуден көрі осы іс-шараға қатысудың өзі маңызды. Басқа мамандармен іс-тәжірибе алмасу, олардың мүмкіндіктерін байқау. Міне осыдан артық жетістік жоқ. Осындай пайдалы білімге толы орта әр адамға керек деп ойлаймын. Бүгін біраз нәрсе үйрендік. Хакатон бұл әзірлеушілер форумы. Оның барысында бағдарламалық жасақтаманы әзірлеудің әртүрлі салаларындағы мамандар кез келген мәселені біраз бірге шешеді. Бүгін ойын ойлап табуда. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бәрі тек қатысушылардың өздеріне байланысты. Өйткені байқау басталғанға дейін ешқандай ақпарат берілмеген. Бұл мүмкіндіктерді тудырады. При регистрации они видели только название, чтобы... Бұл жарыстың болуынан оған дейінгі қызықтары көп болды. Әсіресе қабылдау уақытында бәрі жұмбақ күйінде. Қатысушылардан алдымен қай тақырып екенін нақтылап алдық. Себебі жұмыс не туралы жүреді, неге негізделген, сол қызық болды. Қазір бәрі тапсырыс берушілердің тапсырмасын орындауға кірісті. Жалпы жарыс екі кезеңнен тұрады. Одан да маңызды ақпараттарды қарап біле жатарсыздар. Байқауға еліміздің түкпір-түкпірінен барлығы 67 команда тіркелген. Қатысушыларға қойылған міндеттерді шешу үшін 56 сағат берілді. Ал көмек ретінде ұйымдастырушылармен және басқа әзірлеушілермен байланыс орнатуға мүмкіндік болды. Нәтижелерді әртүрлі бағдарламалық жасақтаманы әзірлеу бойынша жетекші компаниялардың мамандары бағалады. Начинаем сейчас с 2 часов и Сағат 2-ден бастап барлық қатысушылар өз жұмыстарына кіріседі. Ойын ойлап табу да оңай емес. Сондықтан да бізде жарыс арасында үзірісте де малыста болмайды. Әркім өзін көрсеткісі келеді. Әрі бар уақытты барынша пайдаланғандар дұрыс. Ойланып әрекет ету қажет болғандықтан ойда бөлінбеу керек. Сәттіліктен басқа тілейтінім жоқ. Жүлде ретінде жеңімпаздарға жалпы сомасы 1 миллион 200 мың теңгеге ақшалай сертификаттар әзірленген. Байқау қорытындысы бойынша нөмір 16-шы команда 200 мың теңге, ал нөмір 15-ші және нөмір 27-ші команда 500 000 теңге алды. Еркеғали Бекболат, Миржан Жұмамұратов, Николай Шевелев, 5-ші арна.